Өрт сөндіруші жұмысы батылдық пен шапшаңдықты талап етет. Бұл нағыз ер азаматтарға ғана тән мамандық, дейді құтқарушылар. Күнде өлім мен өмірдің арасында арпалысып жүрген құтқарушылардың құрал саймандары сақадай сай. Дайындықтары жоғары болуы тиіс. Облыстық төтенше жағдайлар департаменті жанынан ашылған өңірлік оқыту орталығының мақсаты осы. Өрт сөндірушілердің кәсіби біліктілігін арттыру. Ақтөбе қаласында аймақтық оқыту орталығы бар. Сол аймақтық оқыту орталығынан 66 тыңдаушыны бүгін бітіргені бойынша шығарып салып жатырмыз. Бұл шара бүкіл республикада бірінші рет жасалып жатқан нәрсе. Бүкіл республиканың облыстарынан 66 адам келіп оқып, 3 ай бойында оқып, офицерлік лауазымдарға дайындалды. Енді бұйыртса, өздерінің әрқайсы облыстарына жеткеннен кейін олар офицерлік лауазымдарға тағайындалып, офицерлік лауазымдардың ары қарап толығуын қамтамасыз етеді. Дабыл қоңырауы түскен жерге ілезде жету, адам өлімін болдырмау, мүмкіндігінше дүние мүліктерді сақтап қалу. Бұл өрт сөндірушілерге қойылар басты талап. Өңірлік оқыту орталығын 66 адам бітіріп шықты. 12-сі ақтөбелік, қалғандары қызылорда, атырау, батыс қазақстан облыстарынан. Қарауыл бастықтары деген лауазым бар. Ол қарауыл бастықтары жаңа өртке шыққан кезде, құтқару жұмыстарына шыққан кезде ең бірінші басшылықты алатын сол кісілер, сол қарауыл бастықтарының жетіспеушілігі орын алып тұрған. Сол себепті біздің министрліктің және комитеттің басшылығы тарапынан осында шешім қабылданып, бірінші мынау лек 66 адамды оқытып бітірдік. Бұдан кейін тағы да екінші лек келеді. Ол сәл кештеу тамыз айында басталатын болады. Бұл тыңдаушылардың алғашқы легі. 66 адам сертификаттарын алды. Олардың барлығына да азаматтық қорғау лейтенанты бастапқы офицерлік атағы берілді. Қазақстан Республикасына қызмет етемін. Өңірлік оқыту орталығы тамыз айында тағы қабылдау жүргізеді. Оқу мерзімі 3 ай. Ақысыз. Алайда мұнда тек төтенше жағдайлар саласында жұмыс істейтін жоғары білімді бар азаматтар ғана қабылданады. Жанар Датқызы, Сергей Калашников, Тәулік.